Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін инстаграмдағы хит пирогтардың бірі фисташка қосылған пирогты жасайтын боламын. Ең алдымен қамырын дайындап аламыз. Ол үшін бір жұмыртқаға қант қосып араластырып аламыз. Оның үстіне үй температурасында тұрған сары майды қосып араластырамыз. Онға бір шай қасық қопсытқышты қосып, араластырып, онды салып, қолымызбен жұмсақ қамыр илейміз. Міне осында жұмсақ қамыр болды, енді қамырды холодильнике 20 минутқа ұстаймыз. 20 минуттан кейін қамырды шығарып, формаға жайып шығамыз. Қазақша контенттің дамуына үлес қосып, менің салған видео рецептеріме лайк басып, пікір қалдыра отырыңыздар. Осылай қамырды жайып, жан-жағын, қабырғаларын бәрін қолымызбен тегістеп шығамыз. Осы пирогқа қажетті заттардың толық құрамын, мөлшерін осы видеоның астында описание бөліміне қалдырып қойдым. Әрі қарай салмасын дайындаймыз. Ол үшін жұмыртқа, қаймақ, 3 ас қасық жүгері крахмалы, 3 ас қасық фисташка пастасы және 150 грамм сгущенканы қосып, барлығын араластырамыз. Әбден бір келкі масса болғанша араластырып аламыз. Дайын болған массаны қамырымыздың үстіне құямыз. Шеттерін әдемлеп дұрыстап, қызып тұрған духовкада 180 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Менің каналымның дамуына үлес қосып, осы видеоны аса пайдалы болып жатса, осы видеоны поделиться батырмасын басып, әпке сіңілілеріңізге, құрбыларыңызға жіберіп қойыңыздар. Міне, фисташка қосылған пирогымыз дайын, түсі де өте әдемі болып шықты. Дастарханға сұнарда әртүрлі пирогтармен қосып, араластырып салсаңыз болады. Видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдыра отырыңыздар және каналға жазылуды ұмытпаңыздар.